Бобби мен Билл. Әбігерге түсірген иттер. Өзіңді әдепті ұста, Лулу. Оған бас көз болуға келіскенің үшін көп рахмет. Оны көп ұзамай алып кетем. Жарайды, жүріңдер. Біз уақытты көңілді өткіземіз. Сау болыңыз. Рокет, жүр қане. Рокет, мына жаққа. Ей, Аксел, сәлем, не боп қалды? Атпен жүру сабағым бар еді. Онда итті кіргізбейді. Рокетті үйге апаруым керек. Мен өлсем де үйде жалғыз қалмайм. Мен өлсем де үйде жалғыз қалмайм. Ей, қаласаң оған мен қарай тұрайын. Сабақтан кейін менің үйімнен алып кетерсің. Рахмет, Бобби, сен өте ақылдысың. Кездескенше, достар. Жоқ, Аксель. Жоқ, Рокет, тоқта. Жоқ, Аксель. Тоқта, Рокет, тоқта. Ой. Былай тұр жолымнан. Қолымнан не келетінін көрсетейін саған. Рокет! Қашқанды доға! Ей, қатарымызда қалма, әйтпесе сазайыңды берем, ұқтың ба? Жарайсың, Билл. Рокет, ақылға кел. Сәлем, достар. Қолдарың қалай? Ей, бұл Флаф қой. Тағы бір ит қосылды ма? Мына қыршаңқы ит пе? Қыршаңқы ит дейсің бе? Қайда ол? Сен сонда мен айтып тұрсың ба? Үстіңнен жағымсыз иіс шығып тұр. Қане, қане, тынышталыңдар. Сендерге қосылсам бола ма? Әлбетте, көп болсақ тіпті жақсы. Солармен бірге ойна. Аксель де солай айтар еді. Жарайды. Өзің жақсы ит екенсің. Сәлем, Бобби. О, сәлем, Джули. Сәлем, мен. Менге қарай тұрасың ба? Онымен бірге серуенге шыққан едім. Кенеттен виолончель сабақ есіме түсіп кетпесі бар ма? Жоқ, кешірші. Онсыз да 4 бірдей итке бас көз болудамын. Жақсы, түсіндім, өкінішті-ақ. Сабағымды кейінге қалдыруыма тура келеді. Жарайды онда. Рахмет, Бобби, сен кереметсің. Кездескенше. Сонымен бұл істі қолға алуым керек. Қараңдаршы, бізге кім келгенін. Сәлем, достар. Мені, сен кешіктің. Сөзіме құлақ салыңдар. Үйге кірулеріңе болмайды. Билл, сен бұған жауаптысың. Құп болады, капитан Бобби. Сенің орынбасарың болайын ба? Мен туа біткен көшбасшымын. Мен туа біткен көшбасшымын. Иә, әлбетте. Рас па? Қане көрейік. Рокет, жат. Жарайсың. Туа біткен шәкіртке көбірек ұқсайды. Өте күлкілі. Жақсы, күлкіге әбден қарық болдық енді. Жарайды. Жақсы, жақсы, бұл менің сүйегім. Ешқайсысын тиіспеңдер. Түсінікті ме? Ой, сендерге жүрек жалғайтын бірдеңе әкелем. Иә, иә, тамаша. Жақсы болды. Жақсы болды. Үстімде бүргелер бар еді, қазір жоқ. Мұның не, бүргелеріңді оған жұқтырдың ғой. Бүрге жұқтыру ойынын кім ойлайды? Жақсы, түсіндім. Ойын басталды. Мен келе жатырмын. Маған жақындаушы болма. Жақындама. Ей, шығыңдар үйден. Шық дедім ғой. Ой. Мен сендерге үйден шығыңдар дедім. Қане, дереу кейін қайт. Шық сыртқа. Тездет, әйтпесе түскі астан құр қаласың. Жарайды, дегенің болсын. Жақсы, енді қалғандарын тауып алайын. Міне, біреуі табылды. Аха, мұнда ешкім жоқ, кеттік. Тамаша! Көмегіңе рахмет, Билл. Дереу сыртқа шығыңдар. Ай! Жоқ, қане сыртқа шық. Кет дедім. Ой. Өтінем, Билл, көмектесші маған. Ой, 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 керемет. Лапшеңді енді бүргелер маған жұқты. Қап, ой. Жарайды, бәрін өзім жинастырам. Ай, жоқ! Шығыңдар дереу далаға! Кетіңдер дедім ғой! Әбден мезі болдым. Бобби әбден титықтады, бәрі сендердің кесірлеріңнен. Ақмақтықты доғарыңдар. Жарай ма? Жарай ма деймін. Достар, бұл менікі. Сендер де оны көріп тұрсыңдар ма? Жоқ, капитан. Мысық пен тышқан ойынын ойнауға қалай қарайсыңдар? Бұл әділетсіздік. Ой, жоқ. Әділетсіздік. Мұнда не болып жатыр? Жоқ! Жоқ! Иттерді суқаным сүймейді. Қолдарыңнан келсе қуып жетіңдер, жолы болмағырлар. Ой. Қоршауға алындың, капитан. Мяу! Өздерің сүйкімді, жақсы ит екенсіңдер. Иә. Жоқ! Мяу! Капитан! Ой, Құдайға шүкір, дін аман екенсің. Әлгі иттердің дауысын естіп, сені бір қиындыққа тап болған шығар дедім. Мяу! Ой, Құдайым-ай! Неге кенеттен үсті басым қыши бастады? Ой, Бәріңді саябаққа апарам. Бір күннің ішінде осы маңның ойран ботқасын шығартыңдар. Жарайды, жүріңдер. Қане қимылдаңдар. Әйтеуір тыныштық орнады. Менің ішім пысты. Қоқыстарды ақтаруға қалай қарайсыңдар? Түф, маған одан да жақсы ой келді. Құлағым-ай! Ай, құдайым ай. Ай! А! Доғар! А? Мен ақылымнан алжастырайын дедің бе? Оларды қуантуға тырысып жүрміз, ал ол болса бізге дауыс көтеруде. Ой, Оған ешқашан жақпайсың. Осы тойғаным да жетер. Мен кетем. Мен де. Жоқ, тоқта! Олар қайда бара жатыр? Ей, кейін қайтыңдар! Биыл оларды қайтар, тезірек! Иә, мырза. Ой, сұмдық-ай! Билл, Мин, қайдасыңдар? Олар еш жерден көрінбейді. Билл! Олар осында ма? Жоқ, ешкім жоқ. Бұдан былай иттерге бас көз болмаймын. Ей, Бобби! Жоқ. Енді оларға не айтпақпын? О, маған бір ой келді. Барлықтарыңа дәмді сүйегім бар. Жарайсың, Билл. Мин, Рокет! Ақыры бізбен бөлісуге ұйғардың ба? Бөліспеймін. Жоқ! Соңы фильм Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырысы бойынша